Елімізде 10 қараша цифрландыру және ақпараттық технологиялар қызметкерлері күні. Қазақстандағы ең жас кәсіби мерекелердің бірі бүгінде бұл сала айрықша мәнге ие, тіпті өміріміздің ажырамас бөлігіне айналып та үлгерді. Павлодар облысы цифрлау үдерісінде қандай көрсеткішке ие? Алдағы материалымызда. İnternet şeksiz elim, tek onu yegeru mümkündügimiz şektewli. Alayda osu şeksiz mümkündükte adam kajetini jaratuu jolunda elimiz köptegen şaralar kabıldauda. Köptegen jobalar iske asıp, kazir ömürde koldanudamız. Pavlodar oblysa sandık formatta kızmet körsötüü salasında elimiz boyunca alğaşkı ondıktın katarında. Bilim salasında bizder aldıngı katardamız. Densaulık salasında da jalpı bestiktemiz. Jalpı nau 20 öner boyunca Pavlodar oblysı bıltırgı jılı qortındısımen 8-ci orunda ayaq tiredi. Endi mınau qazir dayındalıp jatırmız. 2000 osı ağındağı jıldın qortındısı kelesi jılı belgili boladı. Bıraq sol bizlerdin maqsatımız alğastıqı bestikke enu. Sandık teknologiyanın en basit mindeti jıldam kızmet jäne uaqıt ünemdeu. Azamattardın uaqıt resursun ünemdei oturup, ömür sapasın arttıru. Bul aldımen memleketlik mekemelerdegi uzun sonar kezekti joyudan bastalada. En basit maksatı halka jäne memleketlik organ bolsın, kasıp orın bolsın, ülken önerkasıp öndirstik ortalıktar bolsın, soların jumısın oŋtaylandıru. Jäne onun en bastısı mına online жана қызметтерге өту. Ашықтықты қамтамасыз ету қазір енді ашық жанағы үкімет дейді. Бізде ашық әкімдік жобалары бар. Оның бәрі ең максималды түрде мынау мемлекеттік орган аппаратын ашықтығын қамтамасыз ету цифрландыруға да тікелей байланысты. Ия, бүгінгі таңда көптеген жеке бас анықтамалары үшін мекемелердің табалдырығын тоздырмайтындығыңыз анық. Тұрмыста да цифрландырудың игілігін көріп жүрсіз. Досыңызға ақшаны онымен кездеспей-ақ бере аласыз. Қоғамдық көлікке де жолақысын арнайы қосымша арқылы төлеп жүрсіз. Бүгінгі таңда әлемде адамның орнын алмастыратын жасанды интеллектілер де маңызды тақырыпқа айналды. А жасанды интеллект енді қазір ол өте күрделі дамып жатыр. Бірақ оған көптеген ғылыми жанағы қоғамдық бірлестіктердің мемлекет башыларының әртүрлі ойы бар. Менімше әзірге оны қолдану ерте деп ойлаймын. Бір кейбір салалар бар. Мысалы, жаңағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша, қоғамдық және көлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша, онда ол жасанды интеллект технологиясын ол жерге пайдалану орасан зор пайда алып келеді деп ойлаймын. Павлодарлық жастардың IT саласына қызығушылығы мол. Астана Хаб орталығының арнайы грантын ұтып алған жастар да баршылық.